Сөзіне тұрдың келдім, бірақ заднийді қоспасайшы сен, заднийді. Не болды саған задний, задний беріп не? Қойсай сен ондай, задний берген. Знаете, темаға көше береші, тек сен. Жоқ, тема емес, сен келдің, әңгіме жоқ. Бір сөз айтасың, братан деп. Қойсай ондай енді. Қандай братан деген сөзді қолданбаймын вообще. Жарайды, братан деп қозғамай айтып ол да бір еркектікке жататын шығар, бірақ аға деген рас қой енді, аға деген. Тесік басына. Қайдан аға жексен? Аға, кешіріңізші дегеннен кейін мен кешірдім, дұрыс па? Негізі қыздар айтады кешір деп. Сен айт, айып етпе деп айт. Аға, айып етпе деп. Қыздар айтады кешір деп. Кешір деп тұрсың сен? Тесік бас бәт, сен мен келген кезде сүмірейіп көзің бадырайып отырдың бейби. Мен алысқа кетіп мына қара. Көрсетші мойындарыңды. Көрсет мойындарыңды. Мына жерін көрсетші жақындап. Көрдің ба, сол жерлердің бәрін кеше ұрдым ғой. Мойнынан ұрдың ба? Көтеріп тұрып ұрдым ғой, тамақтан көтеріп тұрып ұрдым ғой кеше. Кеше тамақтан көтеріп тұрып ұрдым. Мұт қалдың ба не? Мұт қалады екен не? Мұт қалады екен. Енді келген кезде енді тура бейт. Не қой ұрама андай. Нейді ғой андай. Конверт дейді ғой, әскерді ұратын. Сол конвертсия ұрам сен. Бечті, сен не қуатсың? Кеше бәлт баспаша болдың ғой, бейби. Қойшы. Кеше қалай таяқ жеген, қала таяқ жеген. Сосын айттың ғой, братан, мен бекер кеппін, мен Талдыкурганға қайта берейін, сол жақта бола берейін маған деді ғой. Бекер келдім дедің ғой кеше сен. Дұрыс па? Өтірік айтшы. Бекер келдім, мен лучше Талдыкурганда бола берейін, Алматыға бекер келдім. Талдыкурганда маған ешкім тиіспейді дейді, анау мынау дейді. Білмеймін енді, ояқта да тиіспейтін шығар, білмеймін. Бірақ Алматыға кеше келіп едім, сөзін өзгеріп, мен Талдыкурганға қайтам, мен Талдыкурганға қайтып кеттім ғой кеше. Дұрыс па? Мен сұрадым, не істеймін деп. Талдыкурганда. Не істейсің сен? Айтып қой, кетем, қашам, кетем, Талдыкурганға кетем. Сен не істейсің басқа айтшы? Не істей аласың сен? Сен қолынан келдің, кеттің. Таксиге өзім салып жібердім сен. Дұрыс па? Таксиге өзім салып жібердім сен. Қайдан сен менен бұрын кеттің ғой, бейби? Қуат не? Өтірік айтпашы. Мен сені таксиге салып жібердім, айтсе, бір нәрсе болып қала ма деп. Мен сені таксиге өзім сені әдейі салып жібердім. Bir нәрсе ұрынып қала ма деп. Бардым ғой, мен саған бардым ғой, бассыз. Дұрыс па? Күтіп алдым ба? Бардым ба? Тесік басына. Сен біріншіден целый командаңды шақырып, 7-8 адам болып жиналып отырдыңдар. Жоқ, енді рас қой. Жоқ, міне халық айтты, міне. Мансұрап айтты, бар, күтіп ал деді. Мен сені күтіп алдым, бардым саған. Дұрыс па, еркекше? Дұрыс па? Ол күтіп алу деп есептелмейді, бейби. Көрдің ба? Міне задний беріп отыр. Міне задний беріп отыр. Көрдіңіздер ме? Задний беріп отыр. Мен кеше айттым, күтіп алам дедім, барып күтіп алдым. Міне, еркекше айтам. Жұмысым болса да жұмыс тастадым, айттым, жұмыс сосын істемеп, қазір енді істеп, міне келіп отырмын, жұмыстарымды істеп келіп отырмын. Мен кеше саған барам дедім, бардым, қайтсем де күтіп алам деп саған бардым, еркекті бар дедім, аяқты адамдық танытып бар деді. Тем более 22-ші Наурыз келе жатыр. Кешірім сұрау, не жаңа, сол алғыс айту күні сондай, сол қойшы бардым саған. Ал сен болсаң аяқта келіп, еще мені жамандап жатсың, мен сені күтіп алам, еще сені сыйлай сені отырғызып жіберем, бір нәрсе ұрын қалмашы, осы Алматыда бір нәрсе ұрын қалмашы деп. Қайтып кетші Алматыға деп саған, неге Талдыкурганға қайтып кетші деп айтып саған етсем, сен болсаң айтып отқан мынау халықтың алдында. Сен қара, бейби. Сен жаңа бөсіп отырсың, там қанатаны ұрдым, сөйттім, бүйттім деп ше. Сен өзің кеше қалай отырдың, бейби? Сүмірейіп қана отырдың ғой, көзің бадырайып анау команданың. Сен бейсің ғой, Жоқ, кеше ұрғанымды. Жоқ, кеше ұрғанымды сен бейсің. Жоқ, айтшы, мойындашы. Видео шығады ғой ертең. Мен сен ұрғаным видеосы жоқ деп айтшы. Сен ұрғаным видеосы жоқ деп айтшы. Қандай ұрдың сен? Тупой бәйт. Жоқ, ондай ұрған. Ертең көреміз. Видео шыққан кезде ел айтады сол кезде. Кімді жақтайтын болады көріп. Мен сен кеше ұрғанын білесің ба? Бір шет мана. Нені? Қылатайын деп едім, әйтеуір ұстап қалды біреулеріне. Біреулер ұстап қалды. Мен сен жатқызып алып ұрайын дегенмін. Мен сен не үшін ұрайын? Мен сен бекерден ұрмайын мен. Мен ойла зиомамсың сен мен. Дұрыс па, Талдыкурган? Мен сен бекерден наймамын дедім, дұрыс па? Найман деп айттың ғой, наймамын дедім. 95-ші атым Қуаныш еді. Мен сен не үшін ұрайын деп жүрмін?
не үшін ұрайын деп кеше ұра жазадым енді қаттырақ ұрып айтамайын, бірақ ұра жазадым. Сен просто ана қылығың үшін, сен қылығың ұнамайды маған. Антенна дейді, лептик киіп антенна деп қуалап, одан кейін не дейді, сырғаны тағып алып үсті басып оям шешініп тастап, мен анау мынау деп ондайды қойсай, наймандар олай жасамайды ғой ағатай. Наймандар найман сияқ еркек құсап жүреді мен сияқ. Өзгертсең. Сен базар жоқ, атты қой. Нені атты қойсан да атты қоя бер. Бірақ мен бірінші пайғамбарым деп айтушы болма. Мен саған бірінші айтамын. Сен басқа аттардың любойын қой. Мен де қойып жатырмын. Мен саған қарсылығым жоқ. Бірақ енді мен бірінші пайғамбармын. Мен деген сырға тағып алдым. Мен деген лептик антеннамын. Үсті басына жалаң басып отырасың. Не тәрбие беріп жатсың сен? Болашақ балалар ертең мен мысалы Құдай бұйырса қазір қызым бар 7 жаста. Не болмаса ертең басқа балаларым болып жатса, сен соларға не тәрбие бересің, айтшы? Не тәрбие бересің сен? Айтшы, не тәрбие бересің? Сол жаңағы тапқан ақшана, сол мәз болып соны сөйтіп айтқан сол саған не пайда? Не пайда әкеліп жатыр? Айтшы. Мен сөйлейін де. Қарасай, сен айттың, сен Алматыға келе алмайсың. Мен сенбеймін. Андай мұндай. Мен көзінше маршруткіге отырдым да кольцодан таксиге отырып келдім, бейби. Сосын сен команданы жинап, ана жерде жігіттердің артына тығылып отырсың. Көзің әңгіме жоқ, тығылып отырсың емес. Әңгіме жоқ, сен тыңдап ал. Сен келдің, Талдыкурганнан шығып келесің, мен шықтым. Содан саған жазым ғой, неге? Инстаграмға жазым. Қанат сен қай жақта келесің? Bir жер айттың сен. Талдыкурганнан шығып келесің бе? Инстаграм, Талдыкурганнан шығып келесің, енді шығып келесің, аркадан шығып. Екінші ретін айтты, Қапшағайға келдім дедім. Үшінші ретінде мен Сайранға жақындап қалдым дедім. Мен сені күтіп алдым, адам сияқты күтіп алдым. Күтіп алдым, офиске апардым. Дұрыс па? Енді неге былжырап отырсың сен? Жындылас, мен Сайранға барған жоқпын. Мен Аль-Фарабиден түстім да, мені Жомарт күтіп алды. Анау. Мен бардым ба? Жоқ, мен саған бардым ба, айтшы? Мен саған бардым ба? Мен саған бардым ба? Айтшы, бардым ба, айтшы? Бардым ба? Жоқ, мен саған бардым ба, айтшы? Бардым ба? Еркек құсап бардым ба? Сен қорқып жігіттердің артынан тығылып, ой, қойшы енді, енді былай сөйлеп шықты. Енді былай шықты, адам сияқты халық айтты. Мен сен үшін емес, мен халық айтты. Барып күтіп ал деп, содан кейін бардым. Жетістен, рахмет. Кенгурус, рахмет. Кенгурус. Сондықтан сен олай жала жаппа, мен саған бардым бастысы. Тесік бас балалар, жестко тесік басына. Жоқ, балалар, менің атым Қуаныш емес. Қуаныш мені айтады Елдос дейді. Біреу Қуаныш дейді, біреу басқаша. Мен шын атым туу туралы куәлікте, аттестатта, дипломда, бүкіл жерде Хан деп тұр. Хан Досаев. Мен шын атым Хан. Сен сенбесеңдер, Каспийден тексеріңдер. Каспий номер менде анеде тұр, сайтта тұр. Немесе номерді татыршы, сен өз наймансың ба? Өз наймансың ба? Кеше бір нәрсе найман деп тұр, найман емессің ба, наймансың ба? Жоқ, мен веномын, симбиот. Қанаты веном ғой, симбиот, білесің ма? Сен неге истериканы шыңғыра бересің? Неге жылай бересің? Жоқ, жылай берген кезде сен кеше айттың, дұрыс па? Өзің айттың, осылай деп, мен деген наймамын деп, артынан айттың, сен таяқ жегеннен кейін, менен рұқсатты сен ұрғаннан кейін аямай, кішкене былай деп ұрған кезде, олға қатты ұрған жоқпын, бір-екі шапалағын беріп едім, мен наймамын, сен мен бір ағам болып келесің деп айттың, дұрыс па? Одан кейін сен айттың, мен атым Қуаныш дедің, енді кеп мұнда былай деп отырсың. Мен атым Қуаныш дедің кеше сен айттың. Ол айтты, мен атым Наймам, мен де Наймамын деп шықтың артынан кейін. Одан соткын зарядкеге қойдың, қуалап жүрдің ғой кеше сен. Білесің бе офисте? Мен сені аямаймын енді. Енді сен осыны айтпасам бар ғой, келесі жолы келгенге шапалағанды беремін. Мен сен айттың ғой, білесің. Мұны қара, Чингисхан айтады. Қойшы. Дарабоздың мұрнынан керткен жігіттер бар ма? Чингисхан, қара, мен бар ғой, кеше Дарабоздың мұрнынан мынау мен шерттім жостко былайданша. Жетіп бұрында бұл сеткіздің бейли. Видеосы шығады скоро. Дұрыс. Әне көрдің ба? Өзі айтып отыр. Әне көрдің ба? Қасқыр мінезі қазақ елім. Көрдің ба? Өзі айтып отыр. Мен оның мұрнынан ұрдым дейді. Значит, өзі бастап отыр. Дұрыс па? Сен өзің ба шыңғырып бастаған? Мен саған бұл жеткіздің осы кезде.
Міне өз бастап отыр. Ертең күні видеода қай жақ қалса ренжімеңіздер. Кеше дарабоз негізі таяқ жеп қалды, по идее. Аккуратно бар ғой. Просто мен оны ұрған жоқпын, өйткені мен Жомарт деген анышта жігіт бар. Мен соған уәде беріп қойдым, ұрмаймын деп. Ол мені күтіп алған дарабоз, сосын кетті үйге. Ол айтты, ұрма, потому что біз дарабозға жауап береміз. Ол біздің жобамыз, былайша айтқанда, біз дарабозға қараймыз деп. Бізді түсін деп айтты. Дарабоз ол нормальный жігіт деп маған жет мақтаған дарабоздар. И сол үшін мен ұрған жоқпын дарабозды. Енді ұрасың ғой енді, скоро бой болса, егер көрем, Құдай бұйыртса, оны бола ма, болмай ма, Құдай біледі. Болып атса, сол көзі ұрасың мені, е? Иә. Сенің командаң рұқсат етсе ұрам ғой. Әңгіме жоқ, сол көзі ұрасың. Сол көзі көреді, халық кім мықты екенін, сол көзі айтады. Қазір енді айтсаң айта бер, әңгіме жоқ. Мен саған дауым жоқ. Айтсаң айта бер. Саған не жаңа еш нәрсе жоқ, әңгіме жоқ. Айтсаң айта бер. Сол көзі бірақ көресің. Енді қара, мен сені бар ғой, нешет, мен сенің слабый жерлерін біліп қойдым. Сенің қолдарың әлсіз, бейби. Сен мені бүйтіп құшақтайсың ғой, арпаласып кеттің ғой, бүйтіп ше құшақтасқан кезде. Мен сені былай ұстағанда былай ұрсам, былай ұшып кетесің, былай ұрсам, былай ұшып кетесің. Саған қолды қачат ету керек. Қолдарың, сені